Ассаламу алейкум, ардақты үлемет. Бұл күн тәртібіндегі көкейкесті мәселелер мен түйткілді тақырыптарды талқылайтын жедел желі хабары. Жуырда парламенттің төменгі палатасының пленарлық отырысында жылу энергетикасы туралы заң мен оған ілеспе түзетулер екінші оқылымда қабылданып сенатқа жолданды. Бүгінгі эфирде аталған стратегиялық маңызды саладағы заңнамалық өзгерістер туралы сұхбат құрамыз. Дәл қазір парламент мәжілісінің депутаты, экология мәселелері және табиғат пайдалану комитетінің төрағасы Еділ Жаңбыршин скайп арқылы тікелей байланысқа шықты. Еділ Терекбайұлы, ассалаумы ғалекум. Уағалейкумассалам. Ең алдымен өтінішімізді қабыл алғаныңыз үшін көп рахмет. Енді бұл тәуелсіздік тарихындағы жылу энергетикасы туралы алғашқы заң болғалы тұр. Осы ретте бір заңды сауал туындайды. Біз енді электр энергетикасы туралы жиі айтамыз, бірақ бүгінгі талқылағалы отырған тақырып көбіне назардан тыс қалып қоятын сияқты. Осы күнге дейін неге заңнамалық тұрғыда қамтамасыз етілмеген? Қалай ойлайсыз? Енді өте маңызды бұл бағыт қой, жылу энергетика деген. Әрине. Шынында да бізде электр энергетика туралы заң болды. Сол заңның аясында соның бір как бөлшегі есебінде осы жылу энергетика, жылу энергиясы қаралған болатын, бірақ осы тәуелсіздік алғалы тек қана көбінесе акцент электр энергетикаға беріліп. Неге? Біріншіден, электр энергиясын біз 24 сағат 365 күн тұтынамыз үздіксіз. Ал жылу энергиясын біз маусымдық болып есептеледі. Мысалы, қазан айының 15-нен бастап сәуірдің айының 15-іне дейін біз жылу маусымы болып есептеледі. Яғни жаз мезгілі, көктем мезгілдерінде, күздің бастапқы айларында біздің жылу электр орталықтары жылу бермейді, немесе жылу қазандықтары жылу бермейді. Яғни бұл маусымдық. Көбінесе сол билік, яғни энергетика саласындағы мына министрлік, құзырлы орган, өкілетті орган осы электр энергетика саласын дамытумен айналысты, соған көп көңіл бөлді де жылу энергетика бір қасында жүрген қосалқы бір бағыт болып қалды. Яғни көп мән берілмеді енді. Соның нәтижесінде осы қазір баяғы совет үкіметінің кезінде салынған жылу энергия орталықтарының әбден тозығы жетіп, бақылаудың аз болуы, соған аса мән берілмеуі, осы мына энергетика саласында энергетиктерді болмауы басшылықта, осы бәрі келген уақытта осы жүйелі проблемаларға алып келді. Кешегі болып жатқан апаттар, Екібастұздағы, Риддердегі, Маңғыстаудағы, Степногорскідегі, Петропавлдағы осының нәтижесі болды. Сондықтан арнайы заңды қабылдауға тура келді. Бұл заң бойынша жылу энергетикасы, электр энергетика сияқты өз алдына бір бөлек сала болып анықталды. Оның өзінің жаңа анықтамалар, терминдері осы заңға жазылды. Жалпы мына құқықтық базасы жасақталды. Мемлекеттің саясаты, оның және өкілетті органдардың жаңа айтып отырған компетенциялары, заңдағы көптеген мәселелер осы жаңа заңның ішінде ендірілді. Яғни осы заң қабылданғаннан кейін біздің мемлекетімізде жылу энергетикасы саласы жаңа осы мемлекеттік мемлекеттің тарапына заңмен реттеліп және жаңағы басқарылатын болады. Еділ Терекбайұлы, жаңа сөз басында айтып кеттіңіз ғой, немқұрайлы қарағанның салдарынан жүйелі мәселелерге тап болдық деп. Бұл енді мәселе біздің облысты да айналып өтпейді. Бізде Орал қаласындағы жылу электр орталығы мысалы 88%-ға тозып тұр. Енді жаңа заң қабылданған жағдайда, президент қол қойып күшіне енген жағдайда мемлекет осы жылу энергетика саласындағы бақылауды қалай жүзеге асырады? Заңнамалық тетіктерге тоқталсаңыз. Енді жаңа айтып өттім, біріншіден біздер осы заңды жазған кезде мына мемлекеттік орталық органдар мен жергілікті органдарға олардың өзінің өкілеттерін бөліп бердік. Біріншіден мына өндіру, содан кейін тасымалдау мәселесі ол энергетика министрлігіне жүктелетін болады. Ал мына тұтыну саясаты жылуды ол қазіргі өндіріс және құрылыс министрлігіне бекітіліп берді. Тариф мәселесі ол ұлттық экономикада болады, ал енді жергілікті маңызы бар жылу жүйелері ол жергілікті жаңа әкімдікке мемлекеттік органдардың құзыретінде болады. Яғни осылай біз жүйелеп осы құрылымын жасадық, архитектурасын дейді ғой. Екінші мәселе жаңа сіз айтып отырған
өте дұрыс мәселе. Мына бақылаудың, қадағалаудың мемлекеттік деңгейде, өз деңгейінде болмағандықтан осындай жаңағы жағдайға душар болды. Сондықтан қазір біздің энергетика министрлігінің жанында атом және энергетика қадағалау және бақылау комитеті бар. Осы комитет энергетика саласындағы бүкіл қадағалауын бақылауды іске асырады. Бұл бұрыннан жұмыс жасап келе жатқан орган, бірақ өздеріңіз білесіздер, мына doing business деп бизнеске жүктемені тексеруді азайту дейтін желеумен біз мына кәсіпкерлік кодексте бизнесті тексеруге мораторий болды президенттің. Одан кейін мына кәсіпкерлік кодекске сәйкес оларға барып тексеру, қадағалау, бақылау шектелді да заңмен. Яғни сіз оған бұрынғыдай бара алмайсыз өздігіңізден. Оған бару үшін бір жоспарлы белгіленген немесе жаңағы біреулердің жеке немесе заңды тұлғалардың жазған арызының нәтижесінде бара алатын едіңіз. Онда да прокуратура рұқсат берсе. Міне сол себептен мына бақылау, қадағалау жүйелі түрде болмады. Яғни бақылаудан тыс қалып қойды деп айтсақ, тіпті артық айтпайған боламыз. Сондықтан жаңа айтып отырған жағдайларға біз келдік. Әй дейтін әже, қой дейтін қожа болмағаннан кейін жаңағы жағдайларға ұшырадық. Енді қазір осы заңның аясында біздер осы жаңа комитетке көптеген нелер өкілеттіктер бердік және жергілікті мемлекеттік органдарда өзіне қатысты жүйелерді жаңа тексере бақылай алады. Яғни қандай мәселелер? Бұл жерде біріншіден жаңағы профилактикалық бақылау деген бар. Яғни қолдағы бар ақпаратқа сәйкес бақылайтын орган ол мәселені қадағалай алады. Екінші дистанциялық бақылау деген бар. Қашықтықтан. Ол мәселе бойынша мысалы бір сол объектке бармай-ақ ақпарат түсіп жатса, проблемаларды көріп жатса, қорытынды шығарып, соны орындауға немесе соның басшыларын шақырып алып, жаңа қателіктерді түзеуге жұмыстанады. Үшінші мәселе бұл жаңа айтып отырған тексеру. Ол аяқтай барып тексереді. Оның екі түрі бар. Жаңағы жоспарлы және жоспарсыз деген. Енді жоспарлы түрі қалай іске асады? Алдын ала біздегі жылу энергия өндіретін немесе жылу тасымалдайтын объектілер белгілі. Олардың жаңа өзіңіз айтып отқандай тозығы жеткені жабдықтарын ол да белгілі. Технологиялық процестерін қалай болып жатқанын жаңа орган біледі. Міне осы мәселелердің бәрін сараптай отырып жаңағы біздің ведомство бақылайтын, қадағалайтын алдын ала жоспарын жасайды. Мысалы, келесі жылы 2025 жылға мен мынандай объектілерді барып тексерем деген. Алдын ала оларға хабарлама жіберіп, барып тексере алады. Яғни, былайша айтқан уақытта өкілетті орган превентивті дейді ғой. Жаңағы нақты кімге барып тексеріп, қалай тексеруін алдын ала жоспарлайды. Яғни, біз білеміз, жаңағы сіздердің жайық энергияның 88% тозылма, бірінші кезекте біз барып соны бақылап қарауымыз керек. Қандай жұмыстарды жүргізу керек, оларға біз жаңаға тек қана тексеріп қоймаймыз, оларға сосын мемлекет тарапынан не береміз жаңағы. Акт, сен мына заттар жөндеулерің керек деп. Одан басқа, егер де жаңағы жоспардан тыс, егер де мына қоршаған ортаға, немесе адамдардың өміріне, немесе үлкен бір жаңа апаттық жағдайлар болып, немесе болайын деп жатса, жеке немесе заңды тұлғалардан арыз түссе, өтініш түссе, онда жоспардан тыс комитет, жаңағы атом және энергетика саласын бақылайтын, қадағалайтын комитет барып тексере алады. Ел Терекбайұлы, енді энергия мен жабдықтаушы ұйымдар электр энергетикасы нарықынан, құрылымынан шығарылады дейді. Әңгіме енді делдалдар туралы болып тұр ғой, иә? Иә. Енді бұл жерде айтатын мәселе, шынында да бұл 2004 жылы заңға өзгеріс енгізіліп, осы энергетика нарығында электр жабдықтаушы ұйымдар деген жаңа түсінік және жаңа осындай субъектілер пайда болды. Бұл не? Өздеріңіз жақсы білесіздер. Электр энергиясын, енергияны өндіретін бар, тасымалдаушы бар, тұтынушы бар,
Яне осыларға қызмет ететін электр жаңа энергия жабдықтаушы ұйымдар бар. Электр жабдықтаушы ұйымдар тұтынушының қаржысын жинап, оны жаңа тасымалдаушы мен өндірушіге береді. Бұл ол кезде жаңағы бәсекелестікті дамытамыз дейтін жағдаймен бұл жасалған болатын. Себебі бұл халықаралық тәжірибеде бар. Бұл қалай жаңағы бәсекелестік болады? Мысалы айтайық, бізде энергияны өндіретін әртүрлі нысандар бар. Әрқайсының тарифі әртүрлі. Мысалы гидроэлектростанциялардың тарифтері, мысалы көмірмен жағып отырған немесе газ жағып отырған энергия орталықтарының тарифінен аз болуы мүмкін ГЭС-тердікі. Яғни электр жабдықтаушы ұйымдар солардың энергиясын алып алып, жаңағы кейбір өңірлерге арзан бағамен сатуға болады. Былайша айтқанда, нарықта кім тарифті төмен береді, соны олар қамтамасыз етіп жұмыс жасау керек. Бұл сондай жаңағы идея болды. Бірақ өкінішке орай ол энергия жабдықтаушы ұйымдардың екі түр пайда болды. Біреуі тарифтері реттелетін, екінші тарифтері реттелмейтін. Тарифтері реттелмейтін энергия жабдықтаушы ұйымдар, олар өздері қойып отыр тарифті. Бұлар және бәрі аффилирован дейді ғой. Жаңа айтып отырған сол энергияны шығарушы, тасымалдаушы компанияларда отырған олигархтар, солар өздеріне сонда энергия жабдықтаушы ұйымдар жасап алды. Енді олар осы күнге дейін жұмыс жасап келді, өздерінің қызмет үшін әр түрлі тарифтерді қойды. Енді өткен жылы 1 шілдеден бастап осы біздегі тарифтер әр түрлі болғаннан кейін, энергия дефицит болғаннан кейін, бірыңғай энергияны сатып алушы дейтін модель пайда болды. Сол бүкіл энергияны сатып алады да, сосын энергия тұтынушыларға беретін болды. Міне жаңа айтып отырған бәсекелестік мәселесі бұл жерде жүрмейтін болып қалды. Яғни былайша айтқан уақытта жаңа единый закупщик ол барлық станциядан сатып алады да тұтынушыға береді. Бұл жерде енді мәселе неге туындады? Көптен бері сайлаушыларымыз айтып келе жатырды. Осы жаңағы айтып отырған ЭСО-лар энергия жабдықтаушы ұйымның орысша аты ғой, жаңағы қысқартылған электроснабжающая организация. Осылар негізсіз тарифті көтергеннен кейін кейбір өңірлерде мысалы олардың пайдасы станциялардан да көп болып кетті. Мысалы, Екібастұз станциясының тарифі 8 теңге болса, ішінде бүкіл шығыны бар, пайдасы бар. Бұлардың мысалы маржасы, жаңа пайдасы 25 теңгеге дейін кетті. Яғни миллиардтаған ақша, триллиондаған ақша оларда оборотта жүрді. Біздің есебімізбен кемінде олар 200-300 миллиардтай пайда тауып отыр. Осында ЕСО-лардың саны 100-ден асады. Енді әрқайсысы 1 миллиардтан пайда тауып отыр. Бірақ олар бұл ақшаны энергия жүйеге салған жоқ. Ешқандай бірде бір жаңа прибор алған жоқ. Жаңа құралда алған жоқ. Сондықтан біздер бұларды нарықтан шығарып алып тастап, осы қызметті басқа өздерінің жаңағы несі бар, тарифі реттелетін, өздерінде материалдық техникалық базасы бар, сонда жаңағы компанияларға беру керек дейтін жаңа ұсынысты бердік. Сонымен сәуір айының 1-нен бастап тарифтері реттелмейтін ЭСО-ларды үкімет лицензияларын тоқтатты. Біз заңға оны енгіздік. Келесі жылдың 1-ші қаңтарынан бастап тарифтері реттелетін энергия жабдықтаушы ұйымдардың жұмыс тоқтайды. Енді бұл қызметті кім атқарады? Біздер заңда екі талап қойдық. 1-ші, егер де сіз осы энергия жабдықтаушы қызмет атқарғаныңыз келсе, 1-ші сізде 4 жоғары кернеуді класс болу керек, үлкен желі болу керек, және ол біздің ұлттық оператор Кигоктың желісіне қосулы болу керек. Екінші, сізде кемінде 30 мың абонент болу керек. Егер де сіз осы талапқа сәйкес болсаңыз, онда сіз лицензия алып, жаңа энергия мен жабдықтаушы ұйымдардың атқарған қызметін атқара аласыздар. Яғни бұл өңірлердегі РЭК деген бар ғой, региональный энергетический компания, электросетевая компания. Электр желісі бар компаниялар. Соларға, солардың мына жұмысын несіне талаптар соған келеді. Сонда бізде жаңа айтып отырған ақшаны жинайтын компания, оның электр желісі бар, трансформаторы бар, қарайған абоненті бар, және оның тарифі мемлекет тарапынан реттелетін болады. Біз
сол мәселенің бәрін мемлекет тарапынан бақылай аламыз. Міне осындай жаңа өзгерісті енгіздік. Еділ Терекбайұлы, енді кәсіпорнымыз ескі, өндіріс орны ескі, тозып тұр, оны жөндеу керек деп қитетсе, тарифті көтере беруде халықтың әлеуметтік жағдайына, көңіл күйіне тікелей әсер етеді ғой. Жалпы тарифті көтермей басқа да тетіктерін қарастырған дұрыс шығар. Біріншіден жалпы тарифті бекіткен кезде ол жерде бүкіл сол энергияны шығаратын, ол электр энергиясы болсын, жылу энергиясы болсын, соған кететін шығынның бәрін есеп береді. Ол жердегі жаңағы қызмет ететін персоналдың жалақысы, ол жерде болатын инвестициялық жаңа бағдарламалар, ағымдағы жөндеу, модернизация, немесе жаңағы үлкен күрделі жөндеулердің бәрі шығындарын бәрі сол жерде есептеледі. Отын сатып алу керек, оған да қаржы кетеді. Солардың бәрі есептеліп бар, тариф бекітіледі. Енді сол тарифте көрсетілген шығындар ол өзінің мақсатты жұмсалу керек. Көбінесе осы күнге дейін кейбір жерлерде мысалы тарифті өздерін сұраған деңгейінде бере алмады. Оны мойындау керек. Себебі тарифті көтеріп жіберсе, халықтың қалтасы көтермеуі мүмкін. Екіншіден, тіпті тариф берген күнде де оны тиімсіз жұмсаған жағдайларда болған болуы мүмкін. Енді біз осы заңда бір үлкен мәселе көтеріп отырмыз. Егер де сол инвестициялық бағдарламаларға арналған қаржыны мақсатсыз жұмсайтын болса, сол энергиямен қамтамасыз ететін субъектінің басшыларына, лауазымды тұлғаларына айыппұл салынады. Екіншіден, жаңа айтып отырған компанияның өзіне айыппұл салынады. Бұл бір. Екіншіден, біз енді тек қана тарифке қарай бермеуіміз керек қой. Бұл жерде жаңағы заңсыз иеленген активтерді кері қайтарды жатыр қазір. 1,7 триллиондай актив қайтты деп осы бүгін ақпарат шықты. Мысалы, сол қаржыларды да осындай әбден тозығы жеткен энерги нысандарға, әсіресе осы мемлекеттің балансындағы компанияларға жұмсау керек шығар деп мен ойлаймын. Себебі сол заң бойынша тек қана әлеуметтік жобаларға емес, экономикалық жобаларға да ол қаржы жұмсауға болады деген бап бар. Сондықтан миллиардтан қаржыны алып, мысалы, сол Батыс Қазақстандағы сіздердің энергия орталықтарыңыздың мысалы қазандығын, немесе жаңа айтып отырған кейбір қосалқы жабдықтарын жөндесе, одан мемлекетте қалыпты отат деп мен есептеймін. Үшінші, кеше бір маман эксперт айтты, жалпы Индияда осы қожайындарға көп жылдық арналған бағалы қағаздарды мемлекет шығарып, соны оларға сатып, өздерінің қожайындарына. Қожайындар өздерінің объектілерін инвестиция тартып, соны да жаңалауға да болады дейтінде, мысалы, әлемдік практикада бар деп айтты. Енді мемлекет тек қана тариф бермей, осындай неше түрлі варианттарды қарап, халыққа қиындық туғызбай, осы біздің энергия мен қамтамасыз ететін объектілерді тездетіп жаңалау қажет. Еділ Терекбайұлы, жаңа инвестициялық саясатты өз деңгейінде жүзеге асыра алмағандар айыппұл арқалайды деп айтып қалдыңыз ғой. Сондай ақ жаңа заңның аясында энергетикалық нысандардың әзірлік паспортын алу мерзімін бұзғандарға қатысты да айыппұл мөлшерін арттыру көзделген әкімшілік. Бұл жерде біріншіден әр энергиямен жабдықтаушы ұйымдар, қамтамасыз етуші ұйымдар, олар арнай жоспар жасау керек. Ол жоспар жасамаса да айыппұл болады. Жоспарды жасағаннан кейін соған тиісті мақсатты жұмыстарды, шараларды атқармаса, оған да айыппұл салынады. Одан кейін мына лауазымды тұлғалардың, сол энергия орталықтарының басшылары егерде ережелерді білмесе, сол жаңағы сол қағидаттарды білмесе, мына өндіріске қажетті, олар жұмысқа жіберілмейді. Осындай талаптарда осы заңда қарастырылған. Сонда жаңа заңда тағы бір маңызды норма бар. Жаңа ғимараттардың энергия тиімділігі сынақтан өткізіледі. Міндетті түрде энергия үнемдейтін жабдықтарды, материалдарды, энергия тұтынатын, су тұтынатын құрылыстарды, нысандарды салған кезде ескеру керек, пайдалану міндеттеледі. Солай ғой? Біріншіден мен енді көрермендер тыңдап отыр. Бірінші мәселе, бізде мына тұтынушылар энергияны үнемдеуге жұмыстануымыз керек. Терезені ашық қоймау керек. Жаңағы үйді изоляциясын дұрыстауымыз керек дейтін сияқты, энергияны үнемді пайдалануымыз керек. Ол жаңағы
біздің қоршаған ортаға да әсері бар. Өзімізге жаңағы қосымша энергия стандарт салмай, қаржыны көбірек шығармай бюджеттен үнемдеуге болады. Екінші мәселе жаңа айтып отырған, егер де сол ғимараттар салынып, сол жобалаудан кейінге талдау жүргізіледі. Егер де сол талдаудың негізінде оның энергия тиімділігі жобада көрсетілген көрсеткіштерге сәйкес болмаса, онда олар оны жөндеп қалпына келтіру керек. Ондай да жаңа нормалар осы заңда қарастырылған. Енді жаңа орталық мемлекеттік атқарушы орган, жергілікті атқарушы органдарының қызметі туралы, функциялары туралы бөліп айттық қой. Аудандар, қалалар, облыстар жергілікті жерде жылу энергетикасын дамыту жөніндегі ұзақ мерзімді схеманы, яғни бас жоспарды дайындау қажет. Иә. Жалпы бізде ол жүйелі болу үшін өңірлерде мына аудан, қала, облыс орталықтары өздерінің жылу мен жабдықты қамтамасыз ету схемасын дайындау керек. Орта мерзімге және ұзақ мерзім. Бұл не үшін керек? Бұл жүйелі түрде біз қай жерді, қай шағын ауданды, мысалы жаңа қала өсіп келе жатыр. Оны біз жүйелі түрде жылумен қамтамасыз етуіміз керек. Сондықтан сол схемалардың бәрі жаңа әкімдіктермен әзірленіп, мәслихаттарда бекітіліп, осы схемамен жұмыс жасау керек. Хаотичні ешкім жылу жүйесін салмау керек қой. Ертең ол мына жүйедегі гидравликаны бұзады, немесе жылу толық берілмей қалуы мүмкін ол шағын ауданға. Сондықтан соның бәрі есептеліп, ол жерде тек қана мына технологиялық параметрлі көрсеткіштерден басқа экономикалық көрсеткіштер де жаңаға көрсетілу керек. Бір шағын аудан саласыз ба, мына үлкен жүйемен апарып, соны схемамен алдын ала жасақталған. Ертең жаңа перспектива дамитын біздің жаңағы аймақтарға қалай жылу апарылады, қандай мөлшерде апарылады, соның бәрі осы схемада көрсетілу керек. Бұл орын бұрын болған жоқ, қазір енді сондай талап болады. Әр өңір өзіне сондай жаңағы схемаларды жасап алу керек. Сонда бізде жаңағы жүйелі түрде жылумен тиісті, сенімді және сапалы жылумен қамтамасыз етуге мүмкіндік туады. Еділ Терекбайұлы, қысқа уақыттың ішінде маңызды стратегиялық нысандардың жай-күйін жақсарту, жалпы осы аталған салаға серпіліс беретіндей заңнамалық оң өзгерістерге толыққанды тұшымды тоқталғаның үшін көп-көп рахмет. Алдағы уақытта да елдегі өңірдегі өзекті мәселелер бойынша өзіңізбен осы форматта сұхбаттасамыз деген сенім бар. Ел алдындағы еңбегіңіз жемісті болғай. Рахмет, сау болыңыздар. Сау болыңыз. Қадірлі көрермендер, естеріңізге сала кетейік, бізбен тікелей байланысқа шыққан Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты, экология мәселелері және табиғат пайдалану комитетінің төрағасы Еділ Жаңбыршин. Тізгінді осы жерден тартамыз. Эфирде келесі кездескенше аман болыңыздар.